Бүгін бүкіл Қазақстан халқының бірлігі күнін атап өтуде. Индира, ал бірлік деген не? Бірлік бұл бәрі бірге бір тұтас болу деген сөз. Индира, сен бірлік туралы ескі аңызды білесің бе? Жоқ. Атында, мен саған осы ескі аңызды айтып берейін. Бір дана қария өз ұлдарына бір шоқ жебе беріп, оны сындырып көрді сұрайды. Ұлдары қанша тырысқанмен оны сындыра алмайды. Сонда қария жебелерді шешіп, әрқайсысына бір-бір жебеден береді. Ұлдары соларды оңай сындырады. Қария айтты: сендер бірге болсаңдар, бірде-бір жау сендерді жеңе алмайды. Міне, бұл бірлік. Біздің еліміз кең шаңырақ астында әртүрлі ұлт өкілдері тұратын көп ұлтты үй. Әр ұлттың өз дәстүрі мен салты, ғасырлар бойғы тарихы бар. Сондықтан жыл сайын 1 мамыр күні бүкіл Қазақстан халқы Қазақстан Республикасының бірлігі күнін атап өтеді. Мерекеге түрлі мәдени орталықтар қатысады. Олар қазақстандықтарды өз халқының дәстүрімен және салттарымен таныстырады. Бұл шуақты көктемгі күні Қазақстанның барлық қалаларында концерттер, халықтық шерулер мен парадтар өтеді. Сондықтан Қазақстанда қалыптасқан бірлік пен келісімді бағалап, оны болашақ ұрпаққа жеткізуіміз керек. Осы бірлік жайлы біздің ұлы ақын атамыз Абай Құнанбаев айтып кеткен болатын. Елдің бірлігі зиялылардың қоғам алдында үлкен беделге ие болуынан шығар. Халықтың бойындағы қоғамға, мемлекетке деген сенім, халық пен биліктің арасын байланыстырып отыратын ұлттық идея мемлекеттің тұтастығын, тұрақтылықты сақтайды.